Өткен тәулікте Қазақстанда коронавирустың 118 оқиғасы тіркелді. Оның 8-і біздің облыстан. Жалпы індеттің өсімі ел бойынша 2,1% құрап отыр. Сонымен қатар, Нұр-Сұлтан қаласында да 2 адам індет салдарынан дүниеден озды. Қарағанды облысында 8 адам инфекциялық стационарға жатқызылды. Оның 5-еуі Қарағанды қаласының тұрғындары. Бүгінгі күні эпидемияға қарсы шаралар жүргізіліп, байланыста болған адамдар анықталуда. ПЦР сараптама 26 жасар Шахтинск қаласының тұрғынының ағзасынан коронавирус індетін анықтады. Тағы 2 адам Бұқар Жырау ауданының тұрғындары, 2-інің де жасы 56-да. Барлық індет табылған ошақтар залалсыздандырылуда. Бүгінде облысымызда COVID-19 инфекциясын жұқтырғандардың саны 210-нан асты, ал 130 адам емделіп шыққан. Коронавирустық инфекцияның жазғы маусымда таралуы халықтың өзіне байланысты. Жұртты ұзақ уақыт үйде ұстау мүмкін емес әрине. Карантин талаптары ерте ме кеш пе біздің елімізде ғана емес, бүкіл әлемде жеңілдетіледі. Қалған адамдардың өздеріне қарай. Осы талаптарды ұстауларына байланысты, инфекция жұқтырғыңыз келмесе, ара қашықтықты сақтап, ережені бұлжытпай орындайсыз. Динагүл Баяшеваның айтуынша, коронавирус инфекциясы әртүрлі. Ғалымдар тыныс алу жолдарының зақымдануын тудыратын 30 түрлі вирустың қоздырғыштары туралы хабардарымыз дейді. Олардың арасында әрине коронавирус штампы да бар. Ол өте ұзақ инкубациялық кезең. Дегенмен ол тек жоғары тыныс жолдарының зақымдануын тудырмайды. Қан тамырларын жасушаларына, қанның реологиялық қасиеттеріне әсер етеді. Сондықтан аурудың салдарын болжау өте қиын. Бүгінде Қазақстанда коронавирус ауруының 5700 жағдайы тіркелген. 2500-нан астам адам емделді. Аян Алматулы, Николай Шевелев, 5-ші арна.